Солтүстік Қазақстан облысы Саумал көл ауылына ауыл ел бесігі жобасы бойынша 2,6 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаржыға елді мекенде дене шынықтыру кешені, өнер мектебі салынып, мектептер мен аурухана жөнделеді. Айыртау ауданының орталығында тағы қандай жұмыстар атқарылады? Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Қазақстан бойынша ауыл ел бесігі жобасына 50 аудан орталығы енді. Солардың бірі Айыртау ауданындағы Саумалкөл елді мекені. Биыл бұл ауылда үлкен өзгерістер күтіп тұр. Саумалкөл ауылында 3 мектеп бар. Биыл олардың барлығы да күрделі жөндеуден өтеді. Білім ошақтарының есік терезелері ауыстырылып, аулалары абаттандырылады. Аптасына бір рет болсын көтерілем. Әр күні бригадирларынан сұрап отырам, қаншама жұмыс атқарылды, қандай жұмыс атқарылып жатыр. Меңдігүл Олжабаева Қазақ орта мектебінің директоры. Ол жөндеу жұмыстарын өзі қадағалайды. Оқу ордасының төбесінен су ағатын. Енді міне жаңадан шатыр салынып жатыр. 3-4 жыл бойы мектебімізде 3-ші қабаттан бастап 1-ші қабатқа дейін су ақты. Былтырғы оқу жылында шамалы ремонт жасалған болады. Міне биылғы жылы үлкен ақша бөлініп, 37 миллион ақша бөлініп, қазіргі таңда толық жоспарға сәйкес ремонтымыз жасалып жатыр енді. Саумалкөлде ауыл ел бесігі бойынша 18 жоба жүзеге асады. Солардың бірі өнер мектебі. Талай жылдан бері қаңырап бос тұрған ғимарат енді балалардың игілігіне қалпына келтірілмек. Оның құрылысына 160 миллион теңге бөлінді. Бұл өнер мектебі болады. Алдында ол поликлиника болған. Қазіргі осы ақша бөлініп, осы өнер мектебі жөнделіп болады. Біздің ауданға ол ең үлкен бір кішкентай өсіп келе жатқан балаларға бір қызықты бос уақытты өткізетін жерлері болады. Саумалкөл туристік Айыртау ауданының орталығы. Шалқар, Имантауға демалуға келетін адамдар осы ауылды басып өтеді. Биыл елді мекеннің барлық көшесі жөнделеді. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, хабар 24.